Бүгін облыс орталығында еліміздің қарулы күштері қатарына жаңадан шақырылған сарбаздарды салтанатты түрде шығарып салу рәсімі өткізілді. Ақжайық атырабынан 40 азамат әскери міндетін атқару үшін Талдықорған қаласына аттанды. Шараға сарбаздардың туыстары келді. Отан алдындағы борышын абыроймен атқаруға тілектестік білдірді. Саналы түрде сарбаз атануға қадам басқан бұл өрендер десанттық шабуылдаушы құрылымында әскери тәжірибе жинамақ. Ұлыма және онымен қарайлас кетіп баратқан барлық балаларымызға аман есен отан алдындағы борышын адал жақсы орындап келуге шын тілегімізді білдіреміз. Барлығымызға жақсы тілейміз, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Балаларымыз сіздерде үйде. Достарыңыз, ата-аналарыңыз күтіп отыр, жақсы аман-есен барып келуге Алла тағала нәсіп етсін, аман болыңыздар. Қазақстан Республикасы қарулы күштер қатарына қабылдау ағымдағы жылдың 28 желтоқсанда аяқталады. Жастарды әскери қызметтен жалтармай, отан алдындағы борышын белсенді атқаруға шақырамыз.